Барлықтарыңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін түрік асханасынан кісір салатын дайындаймын. Бұл менің достарымның арнайы сұранысы бойынша түсірілген, себебі әрқашан қонаққа келгенде осы салаттың рецебімен бөлісуді өтінеді. Ал сіз менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Кісірлік булгурға тұз қосамын, және де ыстық қайнаған су құямын, су барлық жеріне тиетіндей етіп араластырамын, және де бетін жауып, булгур өзіне суды сіңіргенге дейін 5-7 минутқа қалдырамын. Табаға сұйық майды құйып, сұйық май әбден қызғаннан кейін пияз бен сарымсақты салып араластырып отырып қуырамын. Шамалы қызарғаннан соң томат пастасы мен паприка салып араластырып қуырамын. Қатты қызып тұрған отта шамамен 3-5 минуттай қуырдым. Енді булгурға саламын. Осында қара бұрыш, қызыл бұрыш, зәйтүн майы және нар екшісі деген гранатовый соус құйып араластырамын. Үстінен майдалап туралған петрушка мен тазалап жуылған салат жапырақтарын турап, салып араластырамын. Енді соңғы қалған ингредиент лимон шырыны. Оны салат дайын болуға жақын қалғанда қосамын. Қаласаңыз басында да қосып жіберуге болады. Осымен жақсылап араластырып, ұсынатын ыдысыңызға сала берсеңіз болады, салат дайын. Кісірлік булгур мен нар екшісін түрік тағамдарына арнайы сататын магазиндерден аламын. Каналыма қолдау көрсету үшін міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырыңыз. Маған сеніп, менімен бірге болғандарыңызға рахмет.